Армысыздар қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Қостанай қаласындағы достық үйінде мемлекет башысының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласын студенттерге жеткізу үшін дөңгелек үстел өтті. Айта кету керек, біздің облыста жастардың бойына патриоттық тәрбие беру, отансүйгіштікке баулу мақсатында ғылыми сараптамалық топ құрылған болатын. Сол топтың бүгінгі өкілі бізге қонаққа келіп отыр, және біз бүгінгі хабарымызда осы Ұлы даланың жеті қыры мақаласын жастарға қаншалықты жеткізіп жатырмыз, жастардың бойына бүгінгі күні ұлттық құндылықтарды қандай деңгейде сіңіріп жатырмыз деген тақырып төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ал студияға шақырған қонақтарымыз Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының доценті және тарих ғылымдарының кандидаты Айбек Шалғынбеков, сонымен қатар осы университеттің үшінші курс студенті Марат Шарипов. Сәлематсыздар ма, студиямызға қош келіпсіздер. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс айтамыз. Айбек Батырханұлы, күні кеше достық үйінде осы мемлекет басшысының мақаласын студенттерге жан жақты айту мақсатында дөңгелек үстел өтіпті, иә? Иә, өткен. Иә, осы біздің жылдың аяғында елбасымыз осы мақаламен шыққан. Біз білеміз, рухани жаңғыру деген бағдарламасын жалғастырып, енді тарихты қазір беруге оңай емес. Көбісі қарағанда 80% артып, бүкіл тарих жұмысы шыққан еуропа-центристік көзқарасымен. Біздің Ұлы дала тарихымыз сол көзбен көрміз. Геродоттан бастап, жай жүретін кісілер, иә? Номадтар. Тарихта сондай көзқарас қалыптасты бізде, иә? И кеңес уақытында да, и жаңа заманында, қазір біз егемендік алған кезінде осы көзқарасты басқа шақару керек. Енді осыны біз оқимыз, білеміз. Ал біз білеміз, осы кімге керек, кім үшін, біздің халқымыз үшін, жастарға. Биыл жастардың жылы, осы өткен айда президент елбасымыз осы жылды ашты жастар үшін. Осы конференция өткізген студенттер қатысқан, оқытушылар, кинеу студенттер, педагогтан, біздің университет, Мұрат-Мараттың тобы қатысқан. И осы дөңгелек үстелді, осы жеті қырын біз қарап, презентация жасап, доклад, баяндама жасап, соны талқыладық. Ал мен айтқанда осы жеті бағыты бар, бірақ жеті ол сакральдік цифра, иә? Оның бағыттары көп, бірақ біздің бәріміз, бесігіміз, ұлы даламыз. Бүкіл мәдениетіміз, тіліміз, сезіміз осы жерден шыққан. Есе көне дәуірінен, тас дәуірінен шыққан міне атқа міну, иә, мәдениеті. Атқаны үйреткен осы жер, археологтар зерттеген міне Ботай мәдениеті. Ол солтүстік Қазақстан, Тобыл, Есіл, Ертіс бойындағы міне Марат өзі археология жазбаларға раскопкаға қатысқан, соны көрген міне қазіргі вот мақалдар, ғылымдар жазған Еуропада, Германияда, Франция осы жерге келді ғой. Есе дүние жүзінің тарихына қарағанда атты үйреткен регионы аймағы осы уақытта қарағанда энеолит дәуірі 3-4 мыңжылдық біздің дәуірге дейін. Бүкіл дүниеде ондай орталығы әлі басталған жоқ. Міне осы жерде шығып тұр. Енді оны көрсету керек, білу керек, иә? Номадтар ол кімдер? Біз намат сөзді кочевник деп жай айтамыз ғой. Ол ежелгі грек сөзі. Ол бізге орыс тілінен келген ғой. Номад грек сөзіне қарағанда бір жерде отырмайтын, өзгертетін халық деген. Соны, вот допустим, біз міне дала, ұлы дала жері, осы жерде былай біз айтамыз ғой, міне вот поездар бар, иә? Дала поезы, иә? Осы жер өткен қаншама халықтар, иә, көшпелі халықтар өткен, иә, міне ғұн тайпалары, сақ тайпалары, иә, түрік тайпалары өзінің ізін қалдырған, өзінің мәдениетін көтерген, басқа ұлттарға енгізген, кірген. Міне жақындамыз Қытай мәдениеті, парыс мәдениеті, араб мәдениеті, иә, енді славян, Еуропаға славян мәдениетімен кіріп бүкіл осындай көпір жасап міне осы жерден өткен қаншама тілдер бәрін байланып шыққан, иә? Жай есе бір халық, бір мәдениет жабылса, ол өспейді, шықпайды. Бүкіл дүниеде ол білмейді. Бірақ еуропа-центристік көзқарасы осыны жортама жапқан, или өз көресі, потому что біз білеміз осы Еуропа метрополия жағынан қараған. Біз колониядік қалғанымыз, сол
Смагулов 20-ші ғасырдың басында айтқан ғой, Қазақстан остался и был колонией даже кеңес уақытында. Қалдық, сырьевая экономика и так далее. Енді сол мәдениетті дұрыстап қарау қазіргі жастарға көтеру керек. Қазір жастар не қарайды? Фильм, Голливуд, да, сондай, саундтрек, музыкадан, да, қап қалай тамаша Димаш, біздің мәдениетін қазір бүкіл дүние жүзінде Америкада қазір көрсетіп жатыр. Ол бірінші өлеңін конкурста, шайысқа, сайысқа шыққанда қазақ өлеңмен шыққан. Сон бүкіл дүние. Даже 25-ші жылды қарағанда Францияда қазір Евровидение дейді, сол уақыттағы Евровидение ғой. Бірінші орған кім? Әміре Қашаубаев. Қаншама бүкіл халықтар, композиторлар. 19-ші ғасырда бір композитор ретінде кіріп біздің даламызға келген. Иә? И Құрмағанзының күйін жазып жатыр нотаға. И жазып жатыр орысша. Если бы этого киргиза обучить в консерватории, ему бы не было равных наравне с Миланом, Ласкалой и лучшими европейскими оперными театрами. Сол Құрмағанзын. Сонда баға берген. Баға берген. Ну что, олар білмейді. Енді ашып жатыр, иә? Енді біз осы жерде тұрып, осыны, осы мәдениеттен осы жерде шығып, осыны көрсету керекпіз. Бренд керек, иә, жастарға. Вот Марат соны айтайын деп. Иә, жаңағы археология қазбалар туралы айта кетсек, мысалы, ат мәдениеті біздің осы солтүстік өңірлерімізде бірінші ашылған дейді ғой, яғни осы Орта Азияда осы ең алғашқы рет жылқы малы қолға үйретілген, яғни де ол сол кездік инновациялық технология деп санауға болады, яғни де жылқы малын олар қолға үйретіп өздерінің өмірлерін әлдеқайда жеңілдетті, яғни де олар өздерін оны қару жарақ техника ретінде де қолданды, яғни ауыр кавалерия болды, тяжелый кавалерия ретінде қолданды осы жылқы малын. Яғни де бұл әскери басымдық берді. Яғни оқ дәрінің шыққанына дейін осы ауыр кавалерия басымдық берді көшпенділі халықтарға. Яғни де осы металлургиямызда болған, яғни қазақтар, қазақ ата-бабаларымызда осы біздің бабаларымыз осы зеңгі ойлап тауып, осы зеңгінің арқасында яғни де аттың үстінде отырған адамдардың қолдары бос болады, яғни ол аяғымен уже сталын алып, ал сол, яғни екі қол бос болғаннан кейін ол өзінің әскери өнерлерін көрсете бастайды, яғни соғыса ма, тағы өзі не істейтінін соны өзі біледі. Тағы айтып кетсек, ол осы, мысалы айтып кеткеніміздей, ол археология. Осы мен өзім де археологиялық қазба жұмыстарына қатысқанбыз, біз өзімізде таптық, осы біз савромат дәуірлерін қаздық, оларға біз ең басты находкамыз, менің ойымша ол Калчан бронзовый стрел дейді ғой, соны таптық. 32 оқтан тұрды, яғни де ол өте құнды жәдігер болып саналады. Ол қола сақталып қалған, яғни жасыл түсті накеп алған, яғни қолаға свойственно ол. Және де соны біз тапқаннан кейін өзіміз студенттеріміз өзіміз бірінші рет көріп тұр, ондайды әрине мәз болып, содан кейін қызығушылық арта. Сосын одан сайын тереңдеп қазып, содан кейін біз материк таптық. Сол материктен соның өзінде жылқы малы құрбандыққа шалынған, яғни де осы материктің ішінде мәйіт жатқан, сол мәйітті қоршап, яғни де стеночка болып жан жағынан жылқы малы, қой малы жатқан, яғни құрбандыққа шалынған. Сондай археологиялық қазбалар таптыңыздар, иә? Бұл расында да сіздер жас тарихшылар, бұл өте қызықты жұмыс. Әрине. Біздер үшін ол әрине бірінші рет болды, яғни біз ең бірінші рет скелет көрдік, яғни сол кезде сол скелетті 4000 жыл бұрын 4000 жыл жерде жатқан скелетті табалдық. Оны біз қазып атып, яғни оны еще шын айтайын мен табалдым. Сол кезде табалған кезде күрекпен қазып атпаймын, сол кезде бір кезде қарайым, перем, байқамай перем, что-то тас қапқа толып. Сосын кішкене жыным ұстап, одан да қатты беріп жүремін. Сол, иә. Сосын күрегім ұшып кетеді. Сосын бір жерде қарасам, жылтырап отыр бірдеңе. Сосын логвинов ағайымыздан қорқып, сосын кішкене топырақпен көміп тастадым ананы. Сосын айттым, ағай, мен онда бір бас тауып алдым деп. Сосын келсе, сол бір жас баланың мәйіті екен. Яғни сол. Оны қай жерден таптыңыздар сіздер? Қай жерге археологиялық қазба жұмыстарын жүргіздіңіздер? Біз осы Қостанай Тарановский ауданында Қалыбайға бардық. Қалыбай ауылы, иә. Ауыл Қалыбай ауылына бардыңыздар, иә? Соның Қаратамар. Қаратамар водохранилищесінде болып, соны қазба жұмыстарын жүргіздік, яғни. Сосын осы сасудтар таптық, яғни осы саяқтар, иә? Осы саяқтар сақталып қалған. Олардың түптері дөмаяқтауы болғанын таптық, яғни тік тіп
сосудтарды таптык. Яны ол өте кызык және біз қазан таптық ең кызык. Қола қазан таптық. Ол қазан табылу ерекше. Иә. Ең сол тапқаннан кейін оларды зертханаға жібересіздер ғой, иә? Ол қай ғасырдың қай ғасырға тиесілі заттар екені? Мәселен, сүйектер таптық дедіңіздер сіздер. Иә. Оны мысалы адам бас сүйегінен оны тістен анықтайды. Сол оны лабораторияға алып кетеді. Қазір ол Логвин деген біздің жетекшіміздің қолында. Сол оны зерттеу жұмыстарын, яғни қай ғасырға жататын жынысын анықтап отыр, яғни де қандай мәдениетке жататын соның барлығын анықтап, сосын ол музейге шығарады экспонат ретінде. Көбісі қостанай экспонаттары жаңа ашылған Астана мұражайына кеткен. Осы қарасы осы археология жазбалар жұмысынан басқа қола дәуірден тобыл ойшылы сонда қазір, иә, осы ерте темір дәуірінің экспонаттары қазір Астанада. Үлкен жұмыс жасайды біздің археология лабораториямыз, экспедициямыз, и біздің студенттер практикада ол өтеді. Көбісі сосын тағы да келеді қыста, қазір қыста лаборатория зерттейді, қарайды, мақалалар жазады, конференция қатысады, и ол қызықты. Бірақ ол қиын жұмыс, жай табу үшін ол. Әрине. Күннің көзінің астында жұмыс істеу ол өте қиын. Таңғы алтыда тұрып, яғни күн салқында кішкене қазасың. Яғни сосын күн шыққаннан кейін уже оңға қартай қарын ашасай барып тамақ ішіп кішкене демалып келесің алтыға дейін, соны алты кезден бастап тағы барып қазба жұмыстарына кірісесің. Яғни ол салқында істелетін нәрсе, өйткені күн ыстықта оны істеу мүмкін емес. Бір екі ай жазда қыста ол жұмыс өткізілбей дайындау керек. Сосын тағы да айтып кеттім, сол не адамның скелетін тапқаннан кейін ең қызығы дәл сол күні бізге айтты, жаңбыр жауады деді. Дәл сол күні жаңбыр жауады, яғни бір традиция сияқты ма, білмеймін, бір скелет тапса жаңбыр жауады дәл сол күні. Сол күні біздің палаткаларымызға жаңбыр өтіп, су өтіп. Сәт дәстүрі ғой. Яғни бұл да бір қызықты студенттік шақтың тәжірибе кезеңінің қызықты сәттері ғой. Енді Айбек Батырханұлы, айтыңызшы, мына ғылыми сараптамалық топ құрылды дедік, иә? Сіз соның мүшесісіз. Жалпы осы жастарға осындай патриоттық тәрбие беру, өз елін, жерін, туған жерін танып білуге баулу. Енді осылар қандай жұмыс атқарып жатсыздар осы бағытта? Әсіресе осы ұлы даланың жеті қыры қаласы бойынша. Бірнеше шара өтті. Мен ойымда осы керек жұмыс. 550 жылдық біздің қазақ хандығынан болды ғой, осы біздің облыстан тарихи этнографиялық экспедиция шыққан, осы жерден шықтық бірнеше машинамен, и вот Торғай жағына барып ұлы тауға жеттік, бір екі жеті жүрдік, бүкіл ескерткіштерді, мұражайларды Торғайда, сосын Жезқазғанда, вот анау Алаша ханның сол жерге дейін жеттік. Көбісі ақсақалдымен кездесу, сосын арқалық педагогтар, студенттермен сонда конференция өткіздік. Сосын сол қызықты, мен өзім бірінші рет сол экспедиция қатыстым. Мен сабақта беремін, міне Алаша ханның мавзолейі деп көрсетесің слайдта, бірақ өзім көргенде уже басқаша. Әрине. И біз айтамыз ғой, санаға кіру керек. Өзің көрмесең қалай айтасың? Осындай өте жақсы жұмыс өтті. Сосын бірнеше рет республикалық халықаралық конференцияға қатыстық, Астанада, Ақтөбеде биыл бардық, сосын біз Көкшетауда болдық, сосын дистанционды конференцияға қатыстық, сосын көбісі біздің осы мәдениетін көрсету. Сосын біз білеміз, ассамблея ғой, Қазақстан қаншама ұлттар қоғамымыз, иә, осы біздің Қостанай ассамблеясы өте көп жұмыс өткізеді. Мысалы өткен жерде біз Федоров ауданына бардық, студенттер концертпен сол ветерандарға концерт бердік, сосын көмек жасадық. Осы аптада осы үшінші курстың студенттері бірінші мектепке барады, оқушылармен кездеседі. Биыл бірінші наурыз күні біз білеміз, алғыс күні. Енді білу керек, ол қиын заман, 30-шы жылдар, депортация, енді оны ұмытса. Қазір көп жазады, Сталин кезі, коммунистік кезі, тоталитаризм. Біздің тарихымызға өте, особенно интернетте қаншама шығады, қара тарихымыз. Бірақ сәйкестіру керек қой. Есі көбісі позитивтік болмаса, біздіміз тарихымыз мәдениетіміз қандай болады жастарға үшін? Көбісі шығады, ой, жаман тарих,
бұнда осы елде не бар, олай беру керек болмайды. Олай тарихты көрсетуге болмайды жастарға, иә? Жастарға. Позитивтік. Біз жас халықпыз. Позитивтік болса, алғашқымыз позитивтік болады. Салу керек. 90-шы жылдары ыдырайтын кезі өтті. Біз жаңа ғасырда оны салу керекпіз, көтеру керекпіз. Я, осы біздің тарихымыз. Қандай болмағандай біздің тарихымыз. Одан сабақ шығарту керекпіз. Не үшін бұл? Қалай үшін? Себебі қандай? Енді себептен сол сабақ шығарғанда біз енді ондай қателіктерді жасамау керекпіз. Енді біздің ұлттарымыз, қазақ, неміс, Кавказ ұлттары, я, татар, башқұр, украиндар, енді біз достықта тұру керекпіз. Осы ассамблеямыз, осы даже осы дөңгелек стол сол девизмен өткен. Сол бәрі сөз сөйлеген, көбіс түсінет, енді солай бергенде. Осы мақаланың аяғында міне, қаншама осы жеті бағыттан шығатын, ең негізге мәселені мен қарайтын тарихи сананы жаңғырту. Қалай түсінеміз жастар үшін. И бір нәрсеме жобаларды беріп тұр. Архив, я? Ашық музей, я? Қаншама кино, ұлттық фольклор, түрік әлемі, қаншама бағдарлама. Бүкіл облыста осындай бағдарлама жасауға болады. Мен өзіміз бойынша дарынды балалармен жұмыс істеймін. Олимпиадаға, ғылыми жобаларды дайындауға, облыс, қалалық сайыстарға, республикалық өткен шетте, өткен аптада Алматыдан біздің оқушылар оралған, жақсы шығып. Мен қарайым, көбісі балалар тарихты жасағанда, біз, конечно, кітап, музей, мұражай информацияны береміз, бірақ балаларға түсіндіру үшін компьютер керек. Олар 3D форматпен жасайды, я? Өзі сайт жасайды. Бұсы көбісі музейге, мұражайға жетпейді, кітапханаға да жетпейді. Осы телефонды алады, бірінші колонка, қандай бағдарлама, әдебиет бар. Енді соны түсіріп береді, қалай шығады, бұсын туыл ойышы информация сол аппарат дайындайды енді. Оны қалай талқылайды, ғылыми жағынан, я? Халық жағынан. И осы бүкіл ескерткішті солай көрсетсе, біз айтамыз, доступность. Бәрі көрілді. Енді балалар соны көріп жасайды өздері. Ол жақсы жұмыс, қыраз жаңа технология туралы елбасымыз айтып тұр ғой. Соны тезірек енгізу керек. Оқу бағдарламаға, бүкіл конференцияларға, допустим, от теледидарға да, кино шығаруға. Қазір кино тез шығады. Балалар, жастар соны қарайды, көреді. Мен тарихта қараймын ғой, 300 спартанец, Голливуд шығарған. Я, қаншама артистер, блокбастер, қаншама ол. Намысты көтерілді, міне, 300 спартанец, Цар Леонид, қаншама. Бізде батырлар бар ғой, міне, Орбұлақ шайқасы, 600 батырлар, Жәңгір хан мен, я, сонда Орбұлақ, я, 17-ші ғасырда, 3 күн бойы 10 мың жоңғарды, қаншама, он туралы кино жасауға болады ғой, сценарий жазуға, кітап жазуға, балалар соны көреп, міне, спартанцы, анда ғой, міне, бізде осындай бар. Енді соны білсе, сана өзгереді. Біз білеміз, біздің ұлы даланың тарихы сондай екен деп намыс көтеріледі. Мен ойлаймын, осыны көбісі режиссерлі жазушылар, жаңа сөйлескенде кейкі батырлар. Былтыр ғана, я, міне, Торғайға реконструкциядан жасап, я, басын туған жеріне оралтты кунсткамерадан. 90-шы жылдары мен ғылыми жұмысмен бардым ғой архивтерге. Кейкі батырдың, Кенесарының басын туралы қаншама сұрақтар қайда, где хранится и так далее. Официально жауап жоқ. Соғыс кезінде кунсткамера, блокада, Ленинград жоғалып кетті дейді. Ол официально, я ресми жағынан. Бірақ көбісі айтады, вот закрытая кунсткамера, голова киргизская бунтаря тұр. Бірақ қарайсың дейді, міне, уже біздің премьер-министрлер, міне, бар екен. Енді келесі Кенесары туралы соны жауапты беру керекпіз, ашық, я? Сұрақ тұр. Енді оны көрсету керек, оралту керек. Біздің соңғы ханымыз, біздің тарихымыз. Ілияс Есенберлин қаншама жазды, я, көшпенділер трилогиясында. Вот соны айтатын. Айбек Батырханұлы, сіз айтқансыз, сол жастарға көрнекі құралмен көрсету, сол туралы өзіңіз бейне түсірілімде әзірлеген екеніз, енді соған кезек берсек, қазір біздің режиссеріміз көрсетеді. Сіз түсініп беріп отырсаңыз.
Ұлы даланың жеті қыры, иә. Осындай мақала. Енді сабақ кезінде, дәріс бергенде, осындай студенттер жасады ғой, бірге жасадық. Түсінікті болсын, сосын оғында біз сабақта музыка қосамыз. Әдемлеп, иә? Иә, әдемлеп, и сосын олар баяндама жасап, көрсетеді. Күлтеген туралы бізде сабақ болған, ана қазір күлтегенің бастыр ғой, ескі кіші. Қандай әдемиетіне бір бағыты бар ғой, түрік мәдениеті. Қалай жазған, иә? Қалай жазған? Біз студенттерге айтсақ, Гиннес рекорд кітабында ең ірі тас жазбаларын ескірткіші бірінші орында күлтеген жазбалар. Көбісі білмейді ғой. Қалай жазған? Мен түн ұйықтамадым, мен күн отырмадым, қанша қан төктім, қанша тер шығардым, сен үшін, мәңгі ел үшін. Қалай жазды? Вот сол таста жазып тұр. Вот атқа міну мәдениеті жаңа Марат айтып тұрды. Ан стилі. Вот сол ескірткіште біздің де Қалабай ауылында табылған сонда ескірткіштер бар. Сосын міне табиғат жағынан ұлы даланы ұлы есімдері. Көбісіңіз білеміз, иә? Бірақ штамп болып кетті көбісі аттар, иә? Жаңаларын ашуға да болады, жастарды өткен аптада сіз адам біздің міне Елубай Өмірзақов, Мұхамеджан Қарабаев бірінші врач, міне Хакімжан Наурызбаев бірінші мүсінші. Көбісі білмейді ғой, міне Қостанайдан шыққан бүкіл ескірткіштер, Абай, Шоқан Ыбырай Алматыға тұрған, ол осы қолмен жасаған біздің жерлесіміз. Көбісі білмейді, бізде көшеде жоқ, допустим, худграфта да, тақта да жоқ, міне худграфта біз дайындайды ғой, художниктар басқаларды. Соны оқыса, білсе, Қостанай жерінен шыққан, біздің өлкемізден тарихымызды көтерген, мәдениетін шығарған жақсы болатын еді жастар білу үшін. Түсінікті, құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі студия қонақтары Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарихы кафедрасының доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Айбек Шалғымбеков және осы оқу орнының үшінші курс студенті Марат Шарипов. Біз бүгінгі хабарымызда мемлекет басшысының ұлы даланың жеті қыры мақаласын жастарға жеткізу, олардың бойына ұлтжандылық, ұлы тұлғаларымызды дәріптеуді насихаттау жөнінде хабарымызды жалғастырып жатырмыз. Сіз айттыңыз, Айбек Батырханұлы, біздің әлі туған өлкемізде танылмай жатқан тұлғалар жеткілікті. Әрине, ол танылып жүргендер түсінікті. Олардың әр қалада ескерткіші бар, мектеп бар, көше бар, иә. Бірақ дегенмен де танылмай жатқан тұлғалар бар әлі. Соларды насихаттау бойынша тағы да қандай жұмыстар атқару керек деп ойлайсыз? Біріншіден, конечно, сабаққа кіргізу ол жеңіл емес, потому что программа, бағдарлама бар, и уақыт аз беруге үшін, иә. Жалпы қосымша факультатив олар бар ғой, бірақ оны үлкен кең аудиторияға беру керек. Енді бірінші орында кино мен компьютер. Сондай бағдарлама сіз журналистер, иә, вот бізді шақырып тұрсыз. Не үшін? Пропаганда үшін, соны білу үшін, иә. Енді балаларға үшін сайыс өткіземіз, бірақ сайысқа қатысатын көп емес қой, иә. Енді экскурсия, мұражай. Вот мында бағдарламаның проекттері бар, вот ашық музей. Сондай ашық музей көп болса аудандарда. Осы өткен жылы, оқу жылында, 18-ші жылы, иә, мен ана комиссия мүшесі болдым ғой. Мектеп музейлерді. Енді осы білім министрлігі бойынша, бағдарлама бойынша, мектептерде музейлерді тағы да қайтарып жүр, нығайтып жүр. Ол жақсы жұмыс. Потому что үйінде, өзінің ауылында, міне, ветерандар, тын игеру уақыты, соғыс уақыты, 20-30 жылдары, міне, біздің ата-бабаларымыз, олардың тарихы, иә, ұлттар, міне, депортация кезі, оны білсе, мынау көше біздің ауылда, неге солады, мынау жер неге, қазірге дейін Қалыбай дейміз, дұрыс емес қой, Қалыбай деп енгізу керек, түсіндіру керек, Қалыбай ауылы Рудының қасындағы маңайындағы стоянка Қалыбай дейді, орысша қазақшада Қалыбай деп кетті, түсінбейтін сөз. Оны білу керек қой, біздің жер тарихымыз біріншіден, иә, сосын есімдері, жаңа есімдері жастар, міне, допустим, Александр, міне, Саракөлден, міне, паралимпийский чемпион. Қарамаймыз олды, орыс па, украинец па, қазақ жерінен шыққан, міне Саракөл жерінен шыққан, иә, Татиғара жырау, көбісі өлмейді ғой, Саракөлден шыққан, Татиғара жырау Абылаймен бірге болды. Көбісі Абылайдың мінезі қатты болған ғой, кім оған қарсы шынын айтады. Тарихта мынандай оқиға бар, бір шайқаста оның тұңғыш баласы маңдай қайтыс болған қалмақпен.
И абылай қатыспай, кім айтқан? Абылай, сенің балаң қайтыс болды. Халық үшін, бірақ олардың арасын, халықты неге тастайсың, неге шықпайсың, бірге батырлармен болмайсың деп, не, Татиғара шығарды ғой. Татиғара жырау, не, былтыр бірнеше рет газетте оқыдым, он бюсті ұзын көлді қойған, асығып, бетоннан жасаған, бір жыл, жарты жылдан ол уже түсіп қалған, и так далее, міне, қалай қоямыз, күлет, дұрыстап қой керек қой. Енді білу керек, енді Татиғара жырауды білдік, не, енді оның есіміне облыс центрге неге бермейміз. Допустим, анау жинағы бар ғой, бес қасқардың, онда Татиғарадың шығармасы кең емес, Бұқар жыраудың қасында тұр, абылай соның шегісі батыр поэзиясын деп. Соны біздің жерлесіміз көбісі білмейді, Қостанайдан шыққан. Штамппен Бұқар жырау қалыпты, бірақ дұрыс, Бұқар жырау бірінші орында, Татиғара жырау қасында. Вот былтыр конференция болған Шақ-Шақ Жәнібек туралы, оды да жақсы мәселе. Вот бізде одаған қатыстық Москвадан, Қырғызстаннан, Ресейден, Қазақстан ғылымдары қатысқан, студенттер қатысқан, енді көп жұмыс өтті. Міне Қостанайда ескерткіш ашылды. Жақсы жұмыс. Көбіміз білеміз, міне Шақ-Шақ Тархан 18-ші ғасырдағы батыр ұрпақтары қазіргі дейін Торғай өлкесінде тұрып жүр. Біздің тарихымыз, ұлттық аймақ тарихымыз. Түсінікті. Құрметті көрермендер, осы достық үйінде өткен ұлы даланың жеті қырының негізгі бағыттарын талқылау бойынша дөңгелек үстел өтті деп едік. Сол туралы бейнесюжетке назар аударайық. Сен фильм туралы айтсаң қазір. Да. Құрметті көрермендер, достық үйінде ұлы даланың жеті қыры мақаласының негізгі бағыттарын талқылау жөнінде дөңгелек үстел өтті деп біз жоғарыда айтқанбыз. Енді сол туралы бейнесюжетке назар аударайық. Енді қымбатты қонақтар, хабарымыз аяқталып қалды. Марат, енді өзің жас буынның өкілі ретінде не айтасыз ойды қорытындылай келе? Әлі де жастар қызығушылық таныта ма осы өзінің тарихына? Қаншалықты қызығушылық білдіреді? Қандай деңгейде? Біз жастарға, яғни біз қабылдаймыз нені? Қазіргі цифрлық ақпаратты, яғни кино индустриясын қабылдаймыз. Жақсы мысалы, қазіргі жақсы кинолар шығып жүр, мысалы Нұрлан Қоянбаев түсірген, біз оны қуана-қуана қабылдаймыз. Біз тіпті группамен бірге қосылып, сол киноны барып бірге тамашалаймыз. Сол әрине өте қызық, яғни егер дәл осындай кішкене тарихи киноларды түсірсе бізге, біз әрине оны да қызығушылықпен қараймыз. Оған қосуға болады ғой, яғни мелодрама қосып, кішкене бір интересті отырып жастарға сосын осы тарихи жағынан ақпарат салып кішкене, яғни сосын жастарға подача істесе, біз оны әрине қуана-қуана қабылдаймыз, осындай ашық мысалы киноларды. Және цифрландыру, компьютерге енгізу, ия барлық тарихи мәліметтерді. Ия, мысалы мен өзім осы архивта істегем, сол архивта біз ақпараттарды цифрландырдық, яғни де осындай кәдімгі А4-де жазылған сөздерді біз цифрландырдық, яғни печаттеттік өзіміз құжаттарды. Яғни біз олар мысалы өлім туралы актілерді, неке қабылдау, неке бұзу туралы актілерді бәрін электронды түрге көшірдік. Ол яғни де осы архив 2025 бағдарламасы бойынша ғой, соның барлығы. Оны біз өзіміз студенттер жүзеге асырыптық. Ол үлкен жұмыс, цифрларға көшіру, бүкіл қағаздарды бір әріппен компьютерге салу үлкен жұмыс, и сосын ертең жеңілдетеді ғой адамдарға. Әрине, бұның игілігі зор болады, иә? Барлық мәліметті сол компьютер арқылы табатын болады. Қымбатты тыңдармандарымыз, көрермендеріміз, осымен хабарымыз аяқталып қалды. Және бүгінгі студия қонақтарының кім екенін туралы еске сала кетсек, Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің Қазақстан тарих кафедрасының доценті Айбек Шалғынбеков және осы оқу орнының 3-ші курс студенті Марат Шарипов бізде қонақта болған еді. Мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Сіздерге рахмет, Қостанайдың көп болғанда.